Армысыздар, қадірмен дағайын, Алла телернасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тәжімұханова. Қазақстан дизель отынының сараланған бағасын енгізуді көздеп отыр. Бұйрық жобасына сәйкес жанармай бағасы оны сатып алатын адамның тұрғылықты жеріне, тұтыну көлеміне және көлік түріне байланысты болмақ. Жүргізуші куәлігі бар қазақстандықтар үшін лимит дизель отынының литрі 230-260 теңге, ал резидент еместер үшін литрі 450 теңге, бағасында тәулігіне 100 литр болады. Мұндай ұсыныстарды бір күн бұрын энергетика министрі үкімет отырысында айтқан болатын. Қазақстан Республикасының энергетика министрі үкімет отырысында елімізде тәулігіне 4,5 мыңға жоқ жүк көлігі кіретін, оның 70%-ға жоғы шетелдік көліктер екенін және олар дизельдік отынның айтарлықтай көлемін қазақстандық жанармай құю станцияларынан сатып алатынын айтты. Өңірлерде егін орағы басталғалы бұл жанармай тапшылығына әкелуі мүмкін. Энергетика министрлігінің басшысы Болат Ақшолақов олардың ведомствосы дизель отынының сараланған бағасын енгізу туралы шешім қабылдағанын атап өтті. Бағалар тұрақтылығы жеріне, тұтыну көлеміне және көлік түріне қарай сараланады. Бұйрық жобасына сәйкес біздің азаматтар үшін жүргізуші куәлігі болса, тәулігіне лимит 100 литр болады. Дизельдік отынның қазіргі бағасы литріне 230-260 теңгені құрайды. Сонымен қатар жүк тасымалдау үшін жүргізуші куәлігі болса және құжаттар, яғни қазақстандық тіркеуді растайтын көлік құралының тіркеу куәлігі барларға тәуліктік лимит 300 литр болады. Қалған адамдар тобы сондай-ақ көрсетілген көлемдерден жоғары дизель отынының литріне 450 теңгеден алады, деп қосты энергетика министрі. Сонымен қатар Болат Ақшолақовтың айтуынша, қазіргі уақытта ондаған отын өндірісін ұлғайту мақсатында отандық мұнай өңдеу зауыттарының жоспарлы профилактикалық жөндеу жұмыстарын оңтайландыру және кейінге қалдыру қарастырылуда. Дизель отынына сұраныстың қалыптан тыс қалыптасқан жағдайын шешу үшін барлық ресурстар бірінші кезекте ауыл шаруашылығы тауар өндірушілер мен жанармай құю станцияларына бөлінеді. Өнеркәсіптік кәсіпорындар мен қтж үшін қалған жанар жағармай екінші кезекке бөлініп, жетіспейтін жағдайда қажетті көлемдер импортталатын болады. Бұйрық жобасы 18 тамызға дейін ашық нормативтік құқықтық акт сайтында онлайн талқылауда жатыр. Өз кезегінде премьер-министр Әлихан Смайылов атап өткендей, 20 тамыздан бастап транзиттік көліктегі дизельдік отынның сараланған бағасын енгізу қажет. Ол сондай-ақ шенеуніктер жанар жағармай құю бекеттерінің иелерімен тиісті жұмыстар жүргізу қажеттігін, ал Қазақстан азаматтары жаңашылдыққа байланысты қиындық көрмеу керектігін айтты. Қостанай облысының екі ауылында жаңа мектептердің құрылысы басталады. Ал Қостанайда бұрынғы балабақша ғимараты аутизммен ауыратын және белсенді ұзақ өмір сүру салтына арналған орталықтар болып қайта жаңғыртылады. Қостанай облыстық мәслихатының сессиясында осы және өзге де жобаларға бюджеттен ақша бөлінді. Олар туралы толығырақ тілші айтып береді. Қостанай облыстық мәслихатының кезектен тыс сессиясында Қостанай облысының қазынасынан мемлекеттік сатып алу нәтижесінде үнемделген ақшаны басқа жобаларға қайта бөлу туралы шешім қабылданды. Мәселен, құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасына 350 миллион теңге бөлініп, оның 250 Қарабалық ауданындағы Гуряновка ауылында және Қостанай ауданындағы Еңбек ауылында екі мектептің құрылысын бастауға жұмсалады. Тағы 50 миллион теңге Қостанайдың индустриалды аймағындағы инженерлік коммуникацияларының құрылысына бағытталады. 50 миллион теңге Қостанай қаласындағы аутизммен ауыратын балаларға арналған орталық және жүргізілген орын белсенді көп жаса орталығының бұрынғы балабақшасының ғимаратын қайта жаңғырту жобасы бойынша құрылыс монтаж жұмыстарын бастауға, жобаны іске асыруға және мүмкіндігі шектеулі балалардың өмір сүру сапасын қамтамасыз ету және жақсартуға жұмсалады. Сондай ақ мұқтаждарды жартылай стационарда оңалту мүмкін болады. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасына 124 миллион тиесілі болды. Олар Жангелді және Саркүл аудандарындағы жолдарды күтіп ұстауға пайдаланылады. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасына 171 миллион теңге. Бұл қаржының бір бөлігін Қостанайдағы жаңа батыс қосалқы станциясын іске қосуға бағыттау туралы шешім қабылданды. 141,2 миллион теңге судың бір адамға шаққанда тұтыну нормасының тәулігіне судың нақты тұтынуының 120-дан 140 литрге дейін ұлғаюына байланысты ауыз сумен қамтамасыз ету бойынша көрсетілетін қызметтердің құнын субсидиялауға жұмсалады. Осы арқылы 121 ауылдық елді мекен немесе 171-де 1 мыңнан астам адам қамтылады. 29,7 миллион теңге сорғыларды және кварц құмын ауыстыруға қажетті құрал жабдықтарды сатып алуға, сонымен қатар аудан тұрғындарының сапасы және лай су мәселесін көтеруіне байланысты Жангелді ауданына арнайы көлік сатып алуға бағытталады. Бұл өзгерістердің барлығын Қостанай облыстық мәслихатының депутаттары мақұлдады. Сергей Кулагинға Қостанай облысының құрметті азаматы атағын беру бастамасын халық өкілдері бірауыздан қолдады. Еске салайық, ол ауыл шаруашылығы министрлігін басқарды, вице-премьер болды, ал 2004-2012 жылдар Қостанай облысын басқарды. Қазақстандағы қаңтар оқиғасында қаза тапқан адамдардың толық тізімі республикалық бас прокуратураның сайтында жарияланды. Ведомство қызметкерлері жаппай тәртіпсіздіктерден кейін қозғалған қылмыстық істерді тергеу барысы туралы айтты. Прокуратураның мәліметінше қылмыскерлер, тәртіп сақшылары және жазықсыз құрбан болғандар бар 238 азамат қаза тапқан.
құқық қорғау органдарының ғимараттарына жасалған шабуылдың нәтижесінде қаңтар уақиғасы кезінде 1259 қызметті қарғын ішінде пулемет, тапанша, гранатомет ұрланған. Қазір уақытта ұрланған заттардың бірден үш бөлігі, яғни 481 бірлігі ғана табылды. Қалғандары бас прокуратураның мәліметінше әлде қылмыскерлердің қолында. Шенеуніктердің айтуынша ұрып соғу, тонау және өлтіру әрекеттерін тәртіпті бұзғандар көшеде дүрбелен тудырып, халықты қорқытып, бүкіл халықты үрейде ұстау, елді тұрақсыздыққа душар ету үшін кейіннен қолданған. Тас салқан етуге қатысушылар полиция қызметкерлеріне, әскери қызметкерлерге және қарапайым азаматтарға шабуыл жасап, көліктердің жүру бөлігін жауаптасады, көліктерді өртеп жіберді, адамдарды тәртіпсіздіктерге қатысуға мәжбүрлеп қорқытты, тонна ұрлық және зорлық зомбылық жасады. Қылмыскерлер қару-жарақ дүкендерін тонап, ұрланған қарудың көмегімен бейнебақылау камераларын жойған. Осылардың салдарынан 100 миллиард теңгеден астам шығын келген. Ең зардап шеккендер кәсіпорындар, кәсіпкерлерге 92 миллиард қылмыстық әрекеттер адам өліміне де әкелді. Адамдардың өлімі фактілер бойынша 200-ден астам қылмыстық іс тергелуде. Олар бойынша 10 мыңнан астам ықтимал куәгерлер жауап алды. Мыңдаған сот медициналық сараптамалар жүргізілді. Қазіргі уақытта 238 азаматтың қаза тапқаны анықталды. Олардың арасында қылмыскерлер де бар, жазықсыз жапа шеккендер де бар. Бүгінгі таңда 176 адамға қатысты өлімнің мән-жайын анықтап тергеу жалғасуда. Олардың ішінде Алматы, Алматы облысы, Жамбыл, Қызылорда облыстарында қаза тапқан құқық қорғау органдарының 19 қызметкері бар. Әкімдіктер, полиция ғимараттары, тұрғын үйлер, телемұнаралар, дүкендер және басқа да нысандарға жасалған қару шабуылдар кезінде 92 адам қаза тапты. Тергеу сонымен қатар кейбір азаматтардың тәртіптік шараларына салғырт төтенше жағдай режимін бұзып, қарулы шабуыл жасаған жерлерде болғанын көрсетеді. Антитеррорлық операция барысында аяққа соғатын нәтижесінде кейбір азаматтар өмірге сәйкес келмейтін оқ жарақатын алды. Бірінші азамат түрлі кәсіпкерлік нысандарының тонау және ұрлық жасау кезінде қаза тапты. Мысалы, Алматы тұрғыны жанар жағармай құю бекетінде жанар жағармайды ұрлау барысында отқа абайсыз қару салдарынан өзін өзі өртеген болып отыр. Тергеу сонымен қатар тәртіп сақшыларының жауап алудың рұқсат етілмеген әдістерін қолдану салдарынан жаппай тәртіпсіздікке қатысты деген күдікпен 6 адамның қаза тапқаны анықталды. 15 қауіпсіздік қызметкер күдікті ретінде танылып, оларға қатысты түрлі алдын алу шаралары қолданылды. Сонымен қатар Талдықорған қаласындағы бақылау өткізу бекеттерінде жаңа әскери бөлім анда сондай-ақ Алматы қаласының алаңында жеке азаматтарының өліміне әкеп соққан өз өкілеттіктерін асар пайдаланған үшін бірқатар әскери қызметшілер де сотқа жеткізіліп, қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Ветеринария саласы кадр тапшылығын сезінуде. Жастар еңбек жағдайының қиындығымен жалақының аздығынан бұл мамандықты тартымсыз деп санап, бұл мамандыққа түсуге құлықсыз. Мамандық беделін көтеріп және мамандарды ауылға тарту үшін еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі кешенді шаралар әзірледі. Сондай-ақ ветеринарлардың жұмыс барысын цифрландыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әріптесім тақырыпты жалғастырады. Ауыл шаруашылығы вице-министрі Рүстем Құрманов мал дәрігері мамандығын жастар үшін тартымсыз деп атады. Ауыл шаруашылығы саласында олардың жалақысы ең төмен. Бұған ауыр еңбек жағдайлары да қосылады. Соның кесірінен жастар мұндай мамандыққа ұмтылмай ауылға барады. Жағдайды түзету үшін ведомство барлық шаралар кешенінен әзірледі. Оның ішінде қосымша төлемдерді, сауықтыру жәрдемақыларын төлеуді, сондай-ақ дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша мамандардың жәрдемақы көлшерін ұлғайту көзделген. Осыған орай ағымдағы жылдың 1-ші 90-нан бастап мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес республика бойынша мемлекеттік аудандық ветеринариялық станциялары мен ветеринарлық пункттердің мал дәрігері мамандарының орташа жалақысы 33,4% өсті. Бұл мемлекеттік тапсырыс аясында тарифтерді көтеру арқылы жүзеге асырылды. Ал ағымдағы жылдың соңына дейін жалақыны одан әрі 60% арттыру жоспарлануда. Ауыл шаруашылығы министрлігінде цифрландыру бойынша белсенді жұмыс істеп жатыр. Бұл ветеринарлардың жұмысын жеңілдетуі тиіс. Ауыл шаруашылығы жануарлардың бірдейлендіру мобильді қосымшасын әзірлеу жоспарлануда. Яғни жылқылар мен сиырлардың төлқұжаттары электронды болады. Ауыл шаруашылығы жануарларын идентификациялау жүйесінің мобильді нұсқасы әзірленді. Ол мобильді құрылғы арқылы жануардың таңбасын сканерлеу және ақпараттық жүйеге қажет деректерді енгізуге мүмкіндік береді. Бұл ретте ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіруге арналған мобильді қосымшаны офлайн режимде басқаруға болады. Яғни маман мысалы интернет нашар ұстайтын немесе уақытша жоқ ауданға кетеді. Ол сәйкестендіруді жүзеге асырады. Деректерді сканерледі, деректерді енгізеді. Интернет бар байланыс аймағына кірген бойда деректер автоматты түрде серверге түседі. Министр сондай-ақ техникалық олқылықтардың жойылып жатқанын және ЕСО ветеринарлық ақпараттық жүйесінің біртұтас автоматтандырылған басқару жүйесінің функционалдығы кеңейіп жатқанын туралы айтты. Ол ветеринарлық анықтамалар, ветеринариялық сертификаттар, экспорт-импортқа рұқсаттар сияқты ветеринарларға әртүрлі жасайтын құжаттарды беруге мүмкіндік береді. Сондай-ақ ветеринарлық препараттардың қолданылуын, яғни қандай вакцина қай өңірге кеткен, қай жануарды әкелгенін бақылауға да қолданылатын болады. Малды дер кезінде диагностикалау мен вакцинациялау шеңберінде заңнамалық деңгейде ветеринариялық препараттарға тапсырыс берді орталық функциясы мәселесі пысықталады. Ветеринарлық препараттарды оның ішінде отандық өндірушіден сатып алатын бірыңғай оператор құру жоспарлануда. Министрдің айтуынша, отандық өндірушілер вакцинаны мемлекеттік тапсырыс бойынша шығарады. Бұл екі жаққа да тиімді. Министр вакцинаның қол жетімді екеніне, қажет уақытта шығарылатынына және өндірушілердің ақшаны алатынына сенімді болады.
Қазір аудан қалыларда ұстаздардың дәстүрлі тамыз кеңестері өтуде. Жаңа оқу жылы қарсаңында мектеп балабақша педагогтары өз тәжірибелерімен, озық тәжірибелерімен бөлсе, жаңа жыл педагогтар әріптестеріне шеберлік сабақтарын өткізуде. Мұндай шара бір күн бұрын Бейімбет Майлин атындағы ауданда өтіп, біздің түсіру тобымызда барған болатын. Қазақ биін орындаған жас бишілер тамыз педагогикалық конференциясының қатысушылары мен қонақтарын Тобыл кентіндегі мемлекеттік тілде оқытатын нөмір 2 орта мектепте қарсы алды. Міндетті тіркеуден өткеннен кейін бөлімдерде жұмыс жасалды. Бейімбет Майлин ауданында Тобыл ауылында 3 мектептің базасында ауданымызда 400-ге жуық педагог қамтылған 18 секция жұмысы ұйымдастырылды. Секциялар өткен оқу жылындағы жұмыстардың талдауы тыңдалды. Келесі оқу жылына міндеттер белгіленді. Әрине, проблемалық өрістер де анықталды. Бейімбет Майлин ауданының мұғалімдеріне алда жаңа міндеттер қойылды. Әрине, мұғалімдер нұсқалық әдістемелік хатпен де танысады. Мемлекеттік тілде оқытылатын мектебімізде кітапханашыларға бастаушыны мұғалімдерге сонымен қатар қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімдеріне арналған секциялар жұмыс істейді. Ауқымды аймақтық конференция бұл мамандардың жаңа оқу жылына дайындаудың бір түрі. Ойын форматында және шеберлік сыныптары форматында балабақшалардың шағын орталықтарын және мектепке дейінгі дайындық сыныптарын тәрбиешілерінің секциялары өткізілді. Мұнда мамандар өз тәжірибелерімен бөлісіп қана қоймай, балалармен жұмыс істеу форматын көрсетуге мүмкіндік алды. Жұмысқа тікелей қолданатын дәстүрлі емес сурет салу әдісі бойынша шеберлік сабағы тәрбиешілер өз қызмет саласында көптеген дәстүрлі емес әдістерді қолданады. Мектепке дейінгі жұмыста жетекші рөлі ойнайтындығына байланысты біз бұл тәжірибені өз іс әрекетімізде қолданамыз. Сонымен қатар КПО мұғалімдері де. Педагогикалық конференция аясында Бейімбет Майлин аудандағы мектептердің жаңашыл педагогтарды баяндаушы ретінде сөз сөйледі. Мен балалармен шеберлік сынын ұсындым. Мектебімізде мектептегі бейне студия бар, ал бізге оқу процесінде көмектеседі және біз бүгін барлық қатысушыларға шеберлік сабағымызды көрсетеміз деп келдік. Ал бұл секцияға музыка, бейнелеу өнер және көркем шығарма мұғалімдері педагогикалық мамандықтың ең шығармашылық өкілдерінің басын қосты. Жыл сайын секция бізде өте қызықты, эмоционалды өтеді. Әркім бір жыл бойы жинаған нәрселерімен бөлісуге тырысады. Біз бір-бірімізді көріп, қолдау көрсетіп, оқу жылының басталуымен құттықтап жатқанымызға өте қуаныштымын. Әрине, жыл сайын осындай кездесулерді күтеміз. Әрбір секцияда алдағы жаңашылдықтар талқыланды. Бұл екі қосымша оқу аптасы. Мұғалімдердің айтуынша, бұл оқушыларға жүктемені қайта бөлуге және кейбір білім олқылықтарын толтыруға жақсы мүмкіндік болмақшы. Осындай ақпараттармен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.